Банағы кітаптарды көрдіңдер ғой. Менің 3 айға құрған жоспарым. Яғни сол кітаптарды 3 ай ішінде бітіру керекпін. Сколько мне лет? Мне кажется, все еще ребенок промокнет. Я не хочу стать одинаковым. Промокнет. Неге соншалықты аз кітап деп ойласаңыздар, шынымен де мен кітап оқуға өте қатты мастер емеспін. Бірақ кітаптың сыртын ұстағанды, ақтарғанды жақсы көрем. Бірақ оқығанды менде кішкене проблема бар сода. Соған қарамастан мен өзімнің осындай кітаптарды 3 ай ішінде бітіріп тастауға жоспар қойдым. Если начинать, то с малых. Дейді ғой. Бірақ мен қазір сол кітапты бастамастан бұрын сылтаулатып 10 минуттан кейін ба, 20 минуттан кейін ба матч басталады. Манчестер Сити, Реал Мадрид полуфиналдың 2-ші ойыны басталады. Өте маңызды матч мен үшін, өйткені мен Реалға болеть етемін. Начали, раскатаем матчили, скрутим на толпоче, растебачили. Каждый день еще заманчивый, твой день трафарит. Каждый день еще заманчивый, знаем, промокнет. Pas almasып жатып. Давай. Және Уокер жетіп алды. Жылдамдығы мықты Уокердің. Мүлдем басқа қазір. Мүлдем басқа. Екінші тайм басталып, көшкен сияқты. Реал ұтылып жатыр. Осы сонымен 90-шы минутқа келіп жеттік. Қадірменді ағайын. Биылғы чемпиондар лигасы өте қызықты өтіп жатыр. Лучше хэппи продолжай. По их меркам я терял, но мне ничего не жаль. Поднажать без проблем, и пусть полетят в ковет. Всегда желали нам. Сонымен достар, матч бітті. Мен ойладым Реал шығады деп, бірақ өкінішке орай Манчестер шығып кетті финалға. Манчестер Сити жанкүйерлері құтты болсын сендердің ұтыстарың. Промокнет. Мы только начали, раскатаем. Ендеше достар, футболмен, бірақ менің блогым әлі жалғасуда. Бана шығарған кітаптарды қазір біртіндеп көрсетемін. Ең бірінші мына кітап түсті. Полный справочник гитарных аккордов. Неге ол кітап? Өйткені мен гитар тартып үйренейін деген. Содан кейінгі кітап, яғни қайттан банағы гитар туралы. В общем, полностью үйретеді. Және де мынаның артында бір диск бар. Гитардың звуктары, аккордтары. В общем, сол осы дискті тыңдап, сол гитарда тап сол нені ойнайсың. Видеомаркетинг. Бұл кітапта негізі бастапқы тарауы, ол стратегия видеомаркетинга ведение дейді. В принципе, білем. Сол себептен мен бұл тарауды мүлдем оққан жоқпын. Учись бизнесу. Бұл, короче, автор Ицхак Пинтасевич. Бұл кітап түрлі жаттығулармен. Білмеймін, жақсы кітап дейді. Көрейік. Мои друзья хотят жить, как я живу. Все мне кричат, покажи, как я полну. Жалпы достар, мынау мен толтырып атқаным ежедневник. Арман, мақсат, харекет. Осының алдындағы влогта мен арман туралы айттым ғой. Арманға жету үшін мақсат қою керек, мақсатқа, яғни харекет жасау керек, яғни әрекет жасау керек та. Сонда әрекет бар жерде мақсат бар, мақсат бар жерде арман бар. Но негізі идеальный, вообще күшті жасалынған ежедневник. Кемел адам деген кітап бар, авторы Қайрат Жолдыбайұлы. Көбі мақтайды соны. Мықты кітап дейді да. Сол кітаптың мынау ежедневнигі күшті етіп жасаған ғой. Особенно маған ұнаған жері мына дағдыларды орындау дейді да. Мысалы, ерте тұру, су ішу 2-3 литр күніне. Блин, вообще супер ғой, ё-моё. Таңғы жаттығу дейді. Мысалы, таңғы жаттығу сен уже еріншек болсаң, сен уже мәжбүр боласың да. Если мына ежедневникті бастасаң. Құлшылық медитация дейді. Намаз оқитындар болса, құлшылық, мысалы. Намаз оқымайтындар болса, онда просто медитация, яғни тыныш жерде 1-2 минуттай медитация жасайды. Короче, тып-тыныш жерде ештен қозғалмайды, просто көзін жұмып, ештен ойламайды, просто медитация. Өзін бос ұстау, короче. Енді таңғы кітап оқу дейді мені. Көрдіңіз, прям маған арналған нәрсе сияқты. Таңғы кітап оқу. Еще жақшан ішінде орын тастап кеткенде бет дегенде. Мысалы, таңғы кітапты мысалы мен жоспар қоятын болсам, таңда мен кітап оқыған кезде где-то 5 бет оқимын десем, онда 5 бет деп жазам да. И сол таңда тұрып, обязательно 5 бет оқу керекпін. Солай адам өз-өзін сөйтіп итермелейді.
сөйтіп жетістікке жетуі мүмкін. Сауатты тамақтану ол енді бәрімізге обязательно ол керек нәрсе де. Өйткені біз қазір көбінесе пайдасыз тамаққа жұмсаймыз да, ішкі құрылысымызды. Сол себептен сауатты тамақтану, яғни уақытында тамақтану және де дұрыс тамақ жеу. Мына 3 бана бос жері бар ғой. Турник, отжимание дейді. Мысалы менде соны қойып қоюым керек. Турник демеймін, бірақ отжимание пресс деймін да. Мен қарнымды жоюым керекпін да, короче. Содан кейін салауат айту, машалла, күшті. Мысалы, любой жұмысқа баратқан кезде, немесе там даже отжимание жасап жатқан кезде, іштен салауат айтып 300 рет, мысалы, анама қоңырау шалу, немесе оның орнына там ата-анама бару или там, в общем, әртүрлі заттар бар. Қалған 3-еуі жаяу жүру, 10 000 қадам дейді. Қандай керемет, да? Кешкі кітап оқу, бана таңғы кітап оқу сияқты, бірақ кешкі кітап оқу, мысалы 5 бетті, например. Мен сияқты бастауыштарға 5 бет күніне нормальный, по идее. Ерте жату дегеніміз. Біз өзіміз, негізі, сіздер менімен келісетін шығарсыздар. Көбі, қазір көптеген адамдар ерте жатпайды. Неге? Өйткені қолдарында телефон, түнде жатқан кезде TikTok қарайды, 3-ке, 4-ке дейін, короче, жатпайды. Ерте жатам дейді, бірақ TikTok қарап, немесе Instagram қарап, немесе YouTube қарап, немесе кино қарап, сөйтіп уақыттарын құртады. Мынау, яғни ерте жату, галочканы қою үшін, сен действительно сол бүкіл нәрсеңді тастап, ерте жатып ұйықтауың керексің да. Таңертең тұрған кезде мына галочканы қоясың. Смело. Жазбалар, идеялар, өзіңіздің идеяларыңыз болса, немесе бір нәрсені көрдіңіз, түртіп алатын нәрселер болса, мұнда жазып қою болады да. Астыңғы бүгінгі күн қалай өтті, я? Көңіл күйіңіз қалай? Маңызды істер дейді да, 3 әрекет жасаған. Яғни мен өз басым motion дизайн үйренгім келеді. Ол бір, екіншісі программирование үйренгім келеді. Үшіншісі хит өлеңдер жазғым келеді да, ол 3-ті. Мен сол 3-еуін, пока мен до конца жетпейінше, сол 3-еуі тұрады менде маңызды істерден. Немесе кейде өзгеруі мүмкін. Екінші деңгейлі істер ол, мысалы, допустим, садақа беру. Садақа берсем, да галочка қоямын. Вообще керемет, сосын жоғарында күшті нақыл сөздер жазып қойған, астында тоже сондай. Вообще, толтырған кезде кәдімгідей рахаттанасың да. Осымен мен 3 ай бойы жұмыстанамын. Кемел адам деген мана айтып отырмын ғой, мына кітап Қайрат Жолдыбайұлының Кемел адам деген кітабы. Шын айтайын, мен әлі бастаған жоқпын, бірақ осы 3 айлық жоспарымда бұл кітап бар. Бана көрдіңіздер. Бұл кітапты мен обязательно оқып бітіруім керекпін. Иншалла. Бүгін өз көлігіммен барам, өйткені жұмыстың көлігін дөңгелегі жіберіп қойды. Мен уже жұмысқа есемен дөңгелек тапсыратын болсам, кеш қаламын жұмыстан. From that day we arrived on the planet and blinking stepped into the sun. There's more to see than can ever be seen, more to do than can ever be done. Не істеп жатсың, ё-моё, блин. Қайда баратсың, ё-моё? Қайда баратсың?
жалмауыздар. В общем, ана мен сіздерге айтып отқаным, GoPro камера көңілім қалып бар ғой. Матч қарап атқан кезде полный қосып қойып едім ғой. GoPro қатты ысып, яғни қызып кетті. Потом өшіп қалды. Сол себептен мен бұйырса DJI Osmo Mobile 6 деген келеді, стабилизатор. Сонымен түсірем бұйырса. Иә. Сонымен түсірем. İçinde документация, USB кабелі бар, чехолы бар. DJI Osmo Mobile 6 номер 25 деді, лақтықпаймыз. USB, Type-C. Хорошо. Коробкада не деп тұр. Так, короче, бір сөзбен стабилизатор ғой, короче. Лақтырамыз. Но стабилизаторның өзі. Аяғы, но сотка телефон өлетіні. Дальше ашайық қазір. Стабилизатор. Стабилизаторның өзі. Вау. Өзі қосылады автоматически. Аяғы. Сотка саламыз маған. Енді мен қазіргі уақытта влогты iPhone 12 Pro Max-қа түсіріп отырмын. Ендеше мен қазір GoPro-ны қосам, iPhone Pro Max-ты мынаған салам. Қазір көреміз. iPhone. Мұнда көрсетіп тұр мұны фотоаппараттың суреті. Камераны мына жаққа қоямыз. Базар жоқ, мықты екен. Содан кейін не істейміз? Мынаны қосамыз. Автоматически қосылады. Біз аламыз да просто мынаны прикинь. Ешқандай калибровка ештеңе керек емес. Автоматты түрде даже ана кейбір стабилизаторда сотканы бейтігі қыстырасың ғой. Ана автоматты түрде бәрін қабылдайды. Базар жоқ. Так, енді мына DJI Osmo-ны қолдану үшін өзінің бір бөлек бір бағдарламасы бар. Яғни ол DJI 1 hour later. Mimo. DJI Mimo'ны қондырып алдым өзіме. Енді соны ашамыз қазір. Ашамыз, ашылды. Вау. Мында, короче, бетеміз да. Вунк. Вау. Кайф. Ё-моё. Так. Прикольно. Прикольно. Запись әлі басқан жоқпын, бірақ запись экрана жазылып жатыр. Так, мен бетейін онда. Но рукояткасы, точнее, джойстигін бет оғыстырайын, бет майыстырайын, бет жоғары көтерейін. О, міне. Айтпақшы менде достар, помимо стабилизатора, мен енді влогта көрген шығарсыздар. Дронмен түсірдім, DJI-ның тоже дроны. Менде дрон осындай, кішкентай өзі. Pocket дрон ғой, короче, қалтаға салынатын дрон. Қалтаңа сет бар ғой. Көрдіңіздер ғой. Шығарып аласың. Ашып жібересің. Білесің. Міне саған дрон. Болды. Осы дронмен түсіріп жүрмін мен. Бүкіл менің влогымдағы аэросъемка, короче, мына осы дронмен түсіріледі. Сонымен жетістікке жету үшін әр адам өзіне бір мақсат қою керек, және де мақсатты орындау үшін осындай ежедневник, яғни осындай немесе басқа да бір ежедневник көп қой негізі. Канцелярский товарда өте көп та. Немесе оған ақшасы жетпесе, любой қағазды как блокнот сияқты етіп жасап, өзіне
өзінің бабына сай, яғни күнтізбе жасап, яғни күнделікті істерін жасайтын, қағазға жазып, өзіне істеген нәрсені галочка қойып, өзін үйретсе, өзін тәртіпке салса, сондай дисциплинаға салса өзін, онда ол жетістікке 100% жетеді.